Құрметті көрермен, дәл қазір Алматы төрінде дәстүрлі Еуразия кинофестивалі ұйымдастырылуда. Аталған шара қала күні аясында өтуде. Білімше фестивальге биыл да алыс жақын шетелден өнер майталмандары келген. Шараның жай жапсарын әріптесім Әнуар Карбозов баяндап береді. Дәл қазір ол бізбен тікелей байланысқа шықпақшы. Әнуар, әуелі фестиваль бағдарламасына тоқталшы, биыл қандай өзгешеліктері бар? Құрметті арнамыздың көрермендері, қайырлы кеш дастан. Еуразия халықаралық кинофестивалінің бағдарламасына барлығы 12 туынды кірді. Солардың ішінде әлемдік жұлдыз Жерар Депардьенің қатысуымен отандық кинорежиссер Ермек Шынарбаевтың «Дала дауыс» фильмі де бар. Еске сала кетейік, Шәкен Аймановтың 100 жылдығына орайластырылған бұл фестивальде 30 мемлекеттің 180 туындысы үздік атануға таласатын болады. Солардың ішінде Ресей, Жапония, Германия, Бельгия, Франция елдерінің фильмдері де бар. Ал Албан елінің фильмі «Бота» фильмі алғаш рет алып шаһар Алматыда, яғни осы кинофестивальде көрсетілетін болады. Евразия кинофестивалінде әлемдік премьералар болмайды, бірақ бұл маңызды емес деп ойлаймын. Ең бастысы, мұнда кәсіби тұрғыдан түсірілген фильмдер сынға түседі. Мен өзім осындай фестивальге шақырылғаныма қуаныштымын. Бұл жерде керемет картиналарды көру мүмкіндігі туып тұр. Биылғы фестивальде шығыс және батыс кино көпірі болады деп естідім. Сол рас па, Әнуар? Дұрыс айтасың, Дастан. Жалпы бұл кинофестивальде батыс және шығыс кино көпірі көрсетілетін болады. Ашып айтсам, онда Қытай, Румын және Грекия елдерінің фильмдері көрсетілетін болады. Сонымен қатар Қазақ толқынының 30 жылдығы көпшіліктің назарына да ұсынылмақшы. Ал бұл фестивальдің басты оқиғасы болып, Қазақ кино өнерінің жарқын жұлдызы әрі майталманы Шәкен Аймановтың 100 жылдығын тойлау болып саналады. Сол біз қонақ ретінде келіп отырмыз. Шәкен атамыз біз өте жақсы білеміз, жақсы көреміз. Бірге сахнада бокс ойнағанда біз массовкада жүрген кезіміз болды. Ол кезде жастау, студент кезіміз. Сонда біз қатты қуанамыз. Өткен осында үлкен ақсақалдар, үлкен бабаларымыз есте қалу үшін осында фестивальдар, осында күнделіктер өткізуге бәріміз халық ретінде міндетіміз. Әнуар, ендігі білгім келіп отырғаны, бұл фестивальге басқа қандай әлемдік жұлдыздар келді? Дүбірлі думанға Чак Рассел, Сергей Соловьев, Александр Панкратов, Черный, Валерий Тодоровский және де әлемнің басқа да алпауыт елдерінен келген жұлдыздарда қатысып жатыр. Айта кетейік, фестивальде ұсынылған туындылар Арман, Цезарь, Синема Тауэрс кинотеатрларында жүргізілетін болады. Ал 10-шы Еуразия халықаралық кинофестивалінің жабылу салтанаты дәл осы жерде, яғни республика алаңында 19-шы қыркүйекте болатын болады. Дастан, мендегі бар ақпарат осы. Рахмет, Әнуар.